2023 жылы 13 шілдеде Петропавл тұрғыны Виктория Абдуллаева кеуінің қолынан қаза тапқан еді. Кеу Нәбдір Абдуллаев оны аса қатыгездікпен өлтірген. Қылмыскер әйелге бірнеше рет пышақ сұғып, әйел оқиға орында қайтыс болды. Бүгін Нәбдір Абдуллаевқа қатысты сот үкімі шықты. Ол 10 жыл 6 айға бас бостандығынан айырылды. Ал денені жасыруға көмектескен оның немеренісі Иса Гасанов 1 жыл 6 айға сотталды. Виктория Нәдір Абдуллаевпен 10 жыл отасқан. Әйелдің осы уақыт ішінде көрмеген қорлығы қалмаған. Қанша рет ажырасуға тырысса да, күйеуі оны жібергісі келмеген. Ақырында Нәдір Абдуллаев әйелін өлтіріп тынды. Оқиға былтыр шілде айында болған. Үй маңындағы орманға апарып, сол жерде пышақтаған. Қылмыстың ізін жасыру үшін немере інісін көмекке шақырған. Викторияны хабарсыз кеткеніне күдіктенген құрбылары полицияға хабар береді. Қылмыскерлер кінәні толық мойындады. Олардың қылмысы сараптама қорытындысымен айғақ заттармен және басқа да іс материалдармен толық дәлелденді. Нәдір Абдуллаев Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі 99-шы баптың 1-ші тармағы бойынша 10 жыл 6 айға түзету мекемесінде жазасын өтейді. Ал інісі Иса Гасанов Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі 432-ші бабы бойынша 1 жыл 6 айға түрмеге қамалады. Викторияның әпкесі Марина Ахмадова соттың үкімімен келіспейтінін жеткізді. Меня не устраивает решение суда абсолютно. Мен сот үкімімен мүлде келіспеймін. Нәдір Викторияны қолыңа пышақ алып шығып, маған шабуыл жасады деп айыптады. Өтірік. Ол күйеуіне бала туып берді, бірақ күйеуі өз баласын қабылдамады. Виктория сәбиімен 4 ай бойы аналары үйінде жатты. Нәдір осы уақыт ішінде бірде-бір рет оны іздеп келмеді. Қайда болды сонда? Мен жетім қалған баланың да болашағына алаңдаймын. Оны өз қолыма алғым келеді, бірақ бұл заң тұрғысында мүмкін емес. Сот үкімі заңды күшіне енген жоқ. Аснури Абдулла, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.